24 сағат бойы ақпарат тарататын CNN арнасы Иран Ормұз бұғазының маңында миналар орната бастағанын мәлімдеді. Әрине, Трамп Ираннан қатаң түрде бұл бұғаздың маңына миналарды орнатпауды талап етті. Және бұл бұғаздың, Ормұз бұғазының маңызы өте ерекше екен. Білесіздер, әлем мұнайының 20% дәл осы теңіз жолы арқылы өтеді. Бұл теңіз жолды әрине Иран толық бақылауында ұстап отыр. Сондықтан оның бұғатталуы, оның миналануы өте маңызды фактор. Мұнай нарығына әсер ететін. Және қазір Европада мұнайдың бағасы шарықтап тұр. Әсіресе Нидерландта мұнайдың 1 литрі, бензиннің 1 литрі 2 евродан асты. Сондықтан Путин мен Трамп телефон арқылы сөйлесті. Бәлкім Ресейге қойылған бірқатар санкциялардың алынып тастауы мүмкін екенін айтты Трамп. Ал Европа бұл санкциялардың алынып тастауына толығымен қарсы. Сонымен қатар Украинаның әскерлері Ресейдің Брянск қаласында орналасқан зымыран зауытын атқылады және орыстар Славянск қаласына оқ жаудырды. Салдарынан 4 адам қайтыс болды. Сәлем достар, армысыз ағайын, есім Майда Қыдырбай, арнама қош келдіңіздер. Мен әлемдегі жаңалықтарды, оның ішінде Украина Ресей арасындағы соғысқа қатысты соңғы мәліметтермен бөлісемін. Сондықтан комментарий жазыңыздар, арнама жазылыңыздар. Бұл мен үшін өте маңызды, өйткені қазақ тілді ақпараттың алға жылжуына сіздердің аз ғана көмектеріңіз көп септігін тигізеді. Олай болса кеттік. Қазір 28 ақпаннан бері Израиль, ақш, Америка арасында соғыстың басталғанын білесіздер. Бас көсем қайтыс болды дей тұрғанмен де қарамастан Иранның режимі толық шайқалған жоқ. Өзінің ұлы, Али Хаменейдің ұлы қазір таққа отырды дей тұрғанмен де режим толық құлаған жоқ. Тағы қайталап айтам, Американың о бастағы әрине нысаны режимді толық құлату болатын. Режим деп айтып отырғанын істегін емес. 45 жыл бойы Иранда осы Аятолла Хаменейдің режимі бақылап ұстап отыр деуге болады. Сондықтан өзінің халқы да бұл режимге өре түрегелген. Білесіздер, бейресми мәлімет бойынша 50 мыңға жуық адамды қырып салған өз билігі. Бірақ бұл факторлардың барлығы әрине бәлкім ақш-қа да, Израильге де Иранға қарсы соғысты бастауға құқық бермеуі де мүмкін. Енді бұл сарапшылардың пікірі, менің де пікірім осындай. Жалпы бір елге соғыс ашпас бұрын әрине бұл бәрі агрессор ретінде есептелетін қадам. Осыдан кейін әрине Ресейде неге біз ақш үстіп басқа елдің территориясына, басқа елдің жеріне емін-еркін кіріп жатса, біз неге Украинаны ары қарай атқыламаймыз? Неге әлем қарсы, неге әлем ақшқа қарсы емес деп сұрақ қоюы әсіресе қазір пропагандалық бақ құралдарында қатты жүріп жатыр. Сонымен қатар Ресей мобилизацияны бастап кетті. Әсіресе жас студенттерді 200-ге жуық жаңағы университеттерде осы студенттерді контракт бойынша Украинаға жіберу мәселесі өте өткір тұр. Және бір салыстыра кететін мәселе, мысалы қазір Ливан мен Израиль арасында да соғыстың жүріп жатқанын білесіздер. Оның ішінде Хизбалла деген ұйым бар. Хизбалла деген ұйым Ливанда құрылған және бұл Израильге қарсы қызмет етеді. Оны әрине Батыс ақш осы ұйымды террористік ұйым деп есептейді және талай жылдан бері осы Хизбалланы қаржыландырып келген әрине Иран болатын. Сондықтан Иран бірінші ретте Хизбалланы да Израильге қарсы оқ жаудырсын деп бәлкім талап етті және Хизбалла алғашқылар осы соғыс басталғаннан кейін Иран, Израиль, ақш, оның ішінде Хизбалла да Израильге қарсы соғыс аша бастады, қару жібере бастады. Израильде қарап отырған жоқ, қарымта жауап ретінде қазір осы Ливандағы Хизбалламен соғысып жатыр. Біріккен ұлттар ұйымының агенттіктерінің мәліметінше, Израильдің Ливанға жасаған соққыларынан кейін 700 мыңға жуық адам қоныс аударды, 84 бала қайтыс болған. Осы Израильдің соққысынан кейін енді бұл Біріккен ұлттар ұйымының мәліметі келтіріп отыр. Сондықтан Ливанға Европаның елдері қазір гуманитарлық көмек жіберді, ал мұсылман елдерінің ішінде алғашқы болып Әзербайжан Иранға гуманитарлық көмек жіберді. Оның ішінде 20 тонна ұны бар, 6 тонна күріші бар, қанты бар, ауызсуы бар және шамамен 2 тонна дәрі-дәрмек пен медициналық құралдар бар. Жалпы Иран тарапы
Әзірбайжан жаққа да оқ ұшқанын, жаңағы дрондар жібергені мәлім, және бұл дрон шекаралас қалаға келіп түсті, оның ішінде әуежайға келіп түсті. Дей тұрғанмен сол кезде Әзірбайжанның басшысы Иранға қарсы өте қатты сөйлегені рас, бірақ кейіннен екі елдің президенттері қайтадан сөйлесіп, осы Әзірбайжан мұсылман елдерінің ішінде алғашқы болып Иранға гуманитарлық көмек жіберетін болып келісті, және ол жүк тіпті жолға да шығып кетті. Осылайша енді қазір Израиль тарапы әрине Израильге Иранның оғы ұшып келгеннен кейін өте қатты қуанып, өйткені Әзірбайжанның жауабы Израильдің бақ құралдарында өте көп жазылды, екі ел арасындағы жағдай ушықты деген сияқты. Бірақ дей тұрғанмен де осы ел қазір қайта табысып, бір-біріне осы көмектеспекші екен. Жалпы Иран тарапынан жіберілген оқ Түркияға да ұшып келіп, оның НАТОның қаруы қағып түсіп, Түркияға жетпеді деген ақпараттарда өте көп. Жалпы бұл жерде Иран әрине өзінің көршілеріне, оның ішінде Түркияға, оның ішінде Әзірбайжанға, оның ішінде Біріккен Араб Әмірліктеріне, Бахрейнге, Кувейтке, Қатарға, өзінің әсіресе сол жерде орналасқан ақш-тың әскери базаларына қару жіберіп жатыр, әлі де жіберіп жатыр. Сондықтан Израиль бұл оқтарды өте қатты өзінің назарында ұстап отырғаны мәлім, өйткені қай бір ел қарымта жауап ретінде Иранға қарсы соғысқа қатысушы болса, әрине бұл Израильге де, Америка Құрама Штаттарына да өте қатты ұнайтыны белгілі, бірақ бірде-бір ел, және Иранның билігі мәлімдегендей, егер де сіздер жаңағы өздеріңіздің елдеріңізде отырған елшілікті атқыласаңыздар, онда бізге берген көмектеріңіз, біз жақта болғандарыңыз деп мәлімдеді. Бірақ әрине ешкім өзінің еліндегі Америка елшілігін атқыламасы анық. Ол енді ешкім Америкамен тікелей жау болғысы келмейтіні тағы да мәлім. Сондықтан бұл биліктің бұл мәлімдемесі көбінесе негізсіз және қандай да бір жүзеге асатын шара деп есептемеймін. Қазіргі күні енді Канада сияқты елдерде өзінің елшіліктерін, әсіресе Америка Құрама Штаттарының елшіліктеріне қауіпсіздік орнату мәселесін қолға алған, өйткені әлемнің бірқатар елдерінде осы дәл Америкаға қарсы жаңа елшіліктерін жою, елшіліктеріне жарылғыш зат әкелу, ол да бір істелетін факт. Сондықтан өзінің қауіпсіздігін қорғау үшін көптеген елдер дәл осы елшіліктің де қауіпсіздігін қазір негізгі қолға алған. Және Ресейдің мәліметінше Украина Донецк облысының 15-17 аумағын бақылауда ұстап отыр екен. Бірақ Украина әлі де Донецкте 17-ден көп жерді, біз Донецктің 3/1 толық бақылауда ұстап отырмыз деп мәлімдейді. Өйткені бәрібір қолда отырған факт бар. Ресейдің ақпарат құралдары көбінесе әлі басып алмаған жерлерді біз басып алдық деп өзінің халқына сөйтіп береді. Өйткені бәрі де соғыстың 5 жылына кетті. Қандай да бір жеңіс керек, бұл соғыстың мәні де мағынасы да жоқ. Былай қарап келгенде ешқандай нацистер де фашистер де жоқ. Бірақ Ресей өзінің аудиториясы үшін, өзінің Путин сүйгіш халқы үшін жеңісті қалайда жасап беруге, салып беруге дайын. Және Иран тарапынан да сондай мәліметтерді көруге болады. Біз қарудың жеңіл түрін ғана атып жатырмыз. Қазір ең мықты қаруды жібереміз деп көп айтады, ал шынтуайтында әрине олардың кішкене шамасы Иранның, әсіресе нақты статистикаға көңіл аударатын болсақ, мысалы алғашқы дәл Израиль мен ақш соғыс жаудырған оқ атқаннан кейін Иран тарапы 400-ге жуық ракета және 800 дронды қарымта жауап ретінде жіберген еді. Ал 10 наурызда тіркелген мәлімет бойынша 25 баллистикалық зымыран, яғни 400 бен 25-ті салыстырыңыз, және 55 дрон жіберген. Яғни 10 есе қысқа
Иранның бақ құралдары. Біз қарымта жауапты қатырып жатырмыз. Қазір қарудың жеңіл түрін ғана жібердік. Енді 1000 килограмм жарылғыш заты бар қаруды жібереміз деп мәлімдеген еді. Бірақ Израиль тарапы олардың ешқандай мәлімдегені бойынша қаруды жіберген жоқ деп айтты. Ресей де дәл солай Украинаға айтқан. Біз 3-ақ күнде Киевті аламыз. Біз Украинаны тас-талқан етеміз. Біздің Орешник деген қаруымыз масқара. Біз неше түрлі қаруымыз шынымен де әлі бар деп көп айтады. Шынтуайтында тіпті Донецкіні де әлі толық алған жоқ, бұл факт. Сондықтан Иран мен Ресей бір-біріне өте достығы, сондықтан олар бір-біріне өте қорғаштауы, сондықтан өйткені олардың саясаты бір-біріне ұқсайды және режимі де бір-біріне ұқсайды деп айтсам болады. Бәлкім мен қателесем. Сіздердің ойларыңыз қалай? Комментарийға жазыңыздар, мен міндетті түрде оқимын. Және мұның бәрі менің арнамның, қазақ тілді арнаның, қазақ тілді жаңалықтың алға жылжуына көп көмегін тигізеді. Олай болса, келесі кездескенше.